Осы тақырыпты талқылау үшін біздің студиямызға арнайы мейман келіп отыр. Айгүл Ғазизова, Бәтпенов атындағы ұлттық ғылыми травматология және ортопедия орталығының терапевт-ревматологы. Айгүл ханым, қош келдіңіз. Жаңағы әріптестеріміз дайындаған материалдан көрген шығарсыз жалпы. Бұл ауруы бұрында бар, болған, бірақ жастар арасында да жиі кездесетін болған. Енді біз қарапайым сұрақ қойық. Буынның ауруына не себеп? Көбінесе ең бірінші себебі ол артық салмақтың болуы. Және физикалық жүктеменің аз болуы. Қазіргі таңда көбінесе компьютердің алдында жұмыс істейміз. Сондықтан аз қозғаламыз. Аз қозғалудың себебінен жүктеме жоқ, физикалық жүктеме жоқ. Сондықтан әрине сондай буын ауруларына шалдығамыз. Жалпы тек осы ревматологиялық аурулар неден туындайды деген сұрағымызға қимыл аз деп қана сол ғана себеп пе, әлде басқа да себептер бар? Басқа да себептер бар. Ол витаминдердің жетіспеушілігі, кальций мен Д витамин жетіспеушілігі. Одан кейін қатты күйзелістерге шалдығу, одан кейін тұқым қуалайтын аурулар да бар. Солар да себеп болуы мүмкін. Жалпы оны түбегейлі емдеу мүмкін бе? Түбегейлі емдеу деген ревматологияда ұғым жоқ. Бірақ ремиссия деген нәрсеге әкелуі мүмкін, яғни пациентте, науқаста ешқандай клиникалық белгілердің болмауы, бірақ ауру бар. Ондай деңгейге жеткізуге болады. Оған ондай деңгейге жету үшін міндет түрде дәрігер тағайындаған барлық арнайы емді қабылдау керек. Жалпы емдеу дегенен шығады, буынын титанға ауыстырып жатын жағдайлар болады. Немесе қандай да бір өзінің буынынан тағы бір синтездеп, өзіне егіп жатады. Бұл да бір жеңілдетеді, бірақ түбегейлі жазылмайды ғой. Әрине, ешқашан сондай металдан жасалған буын өзінің ағзаның буынындай болмайды әрине, бірақ науқастың қимылдауына, одан кейін жалпы өміріне көп жағдай туғызады. Сол кезде әрине жағдайы жақсарады. Жақсы, Айгүл ханым, уайымдамаңыз, саспаңыз, еркін отырыңыз, қысылмаңыз. Жалпы енді сіз секілді маман келгеннен кейін бізде мейлінше сұрақты көбірек қойып біліп алуымыз керек, сондықтан еркін қысылмай отырыңыз. Жаңағы сюжеттен көрген шығарсыз, біздің мамандар, сіздің әріптестеріңіз роботтың көмегімен операциялар жасап жатыр екен. Сол процесс қалай жүзеге асады, соны айтыңызшы. Мәселен, пациент алдарыңызға барды, оны ота жасауға шешім қабылдадыңыздар, мәселен, сіздің әріптестеріңіз. Әрі қарай процесс қалай жүреді? Әрі қарай консультация алғаннан кейін өзінің жергілікті емханасына барады, ол кісі дайындалады операцияға. Операция жасалатын күні алдын ала ескеріледі. Сол кезден бастап пациент жатқызады, одан кейін тегін операция жасалады. Яғни мен сұрағым келгені, робот атсалса ма? Әрине. Қалай, мәселен, мүмкін жасанды интеллект арқылы, мүмкін жасау барысын реттеп береме, әлде хирургпен байланысы қалай жүреді, сол бізге қызық болып тұр. Робот не істейді? Ол сол буындағы өзгеріске байланысты, нақты қандай, мысалы, бұлшық етте, байламдарда өзгерістер бар ма, шемішек қалай бұзылды, соған байланысты, өзінің нақты шешімін жасайды. Соған қарап, бірге ота жасайтын хирургпен бірге бірлесіп жұмыс істейді. Айгүл, бұл ауруға, яғни буын ауруына көбінесе кімдер бейім келеді? Кімдер дегенде, яғни қарттар ма, жастар ма, аяғы ауыр келіншектер ме дегендей? Көбінесе ересек адамдар шалдығады. Әйел адамдар 50 жастан аса, ер адамдар 60 жастан аса сол ауруларға шалдығады. Бірақ әйелдер неге көбірек ауырады дейсіз? Өйткені әйел адамдарда жыныс гормондарын бөліміне байланысты, соның бұзылуына байланысты көбінесе көбірек шалдығады. Сол кезде қабыну процесі пайда болады, мысалы менопауза кезінде. Сол кезде көбірек әйелдер ауырады. Менопауза деген жаңасыз айтып отырған табиғи ерекшелік. Сосын бала көтергеннен кейінде жалпы
Егерде бұзылыстар пайда болса, я, мысалы, сол кезде шалдығуы мүмкін. Қазіргі кезде көбінесе 40-тан аса пациенттеріміз келеді. Сол кезде бұрын аурулары басталады. Енді жақсы, жаңа айттыңыз, 60-тан асқаннан кейін ер азаматтар, 50-тен асқаннан кейін әйел адамдар осыған көбірек шалдығады дедіңіз. Қандай кеңес бересіз? Түбегелі жазылмайтыны тағы белгілі болды. Енді операцияға жеткізбеу үшін не істеу керек? Дұрыс тамақтану керек, ең бірінші. Дұрыс тамақтану керек. Дұрыс тамақтану. Құрамында кальций мен витамині көп, Д витамині көп тағамдарды күнделікті өмірге, күнделікті тағамдануға қосу керек. Ол көбінесе сүт тағамдары. Соларды көбірек жеу керек. Сүзбе. Сүзбе сияқты, я. Дұрыс тамақтану, біріншісі. Одан кейін артық салмақтан арылу. Күнделікті өмірге физикалық жүктемені қосу. Жүру болсын, немесе басқа да спорт түрлері бар қой, соларды күнделікті өмірге енгізу. Үйден шықпай ақ жаттығатын жаттығылар бар. Әрине, үйде де жасайтын әртүрлі буындық гимнастикалар бар. Соны жасап отырса, сондай ауруға жеткізбеуіміз мүмкін. Жалпы, бір соғым сұрағым қой жіберейін. Буындар мен сүйектер қалпында болу үшін ағзаға қандай дәрумендер қажет? Бәлкім сіз айтылмайтын шығарсыз, мүмкін ол анализ тапсырғаннан кейін? Әрине, анализден де білуге болады, бірақ көбінесе ол кальций мен Д витамині жетіспеушілігінің арқасында сол бұзылыстар пайда болады. Жалпы буын ауруы кезілген адамда болу мүмкін, е? Әрине, әрине болу мүмкін. Жақсы, Айгүл ханым, сұхбат бергеніңізге, уақыт бөлгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Яғни, қысқасы, буын аурудан бір жолы айықпасақ та ең қолайлысы, яғни емделудің бір жолы дұрыс тамақтану, артық салмақтан арылу және физикалық қозғалысты көбейту. Қадірлі көрермен, бізбен сұхбаттасқан буын аурулар жайлы және оны емдеу жолдары туралы бізбен сұхбаттасып кеңесін бөліскен Айгүл Ғазизова, Батпенов атындағы ұлттық ғылыми травматология және ортопедия орталығының терапевт ревматологы, біз әрмен қарай хабарымызда ел ақпаратымен жалғастырамыз.